Ассаламу алейкум, ардақты ағай, Ертіс арнасының тікелей эфирінде Ертіс ақпарат жаңалықтар топтамасының арнайы шығарылымы. Студияда мен Зұлқарнай Ермұратұлы. Бүгін еліміз үшін тарихи күн, елімізде 7-ші мәрте президент сайлауы өтіп жатыр. Павлодар облысында сайлау учаскелері таңға 7-ден ашылды. Жалпы саны 528 бөлімше қызметтеріне кірісті. Султан Махмуд Торайғыров атындағы облыстық кітапханада 15-ші сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Бұл бөлімшеде 1542 адам тіркелген. Саяси науқанда өз таңдауын жасау үшін алғашқылардың бірі болып 89 жастағы кейуана келді. Самый первый проголосовал человек, который 89 лет. Вот я сколько выборы провожу, она всегда приходит первая. Когда мы ей предлагаем одному проголосовать, она говорит, нет, я приду. Дай Бог нам всем энергию этой бабушки. Садысите, вручите ей подарок, папай мне сізге. Денсаулығыңыз жақсы болсын. Ауырмаңыз, сырқамаңыз. Ауылда туып өстім, ерте оянып үйреніп қалғанмын. Бұл сайлаудың маңызын жақсы түсінемін, сондықтан ерте келіп өз даусымды бердім. 40 лет стажы. Бұл жолғы сайлаудың ерекшелігі көп, сондықтан саяси науқанда әр азаматтың даусы маңызды. Өз таңдауын жасауға келгендер қатарында аймақ басшысы Әбілқайыр Сқақов та бар. Менде осы сайлау учаскесіне келіп, конституциялық және азаматтық борышымды орындадым, өз таңдауымды жасадым. Дауыс беру кезінде кезгілген сайлаушыға қолайлы жағдай жасалған. Әсіресе мүмкіндігі шектеулі азаматтар, көзін ашар көретін адамдар үшін арнайы кабиналар мен құралдар орнатылды. Көбінесе зейнеткерлер біздің сайлаушылар, жаңа бірінші дауыс берген 89 жылғы апамыз, одан 5 жасөспірім балалары бар, 18-ге толғандары. Мен өзі басым ойлаймын, сайлау белсенді өтеді, уақытымен өтеді деп. Комиссия мүшелері өте тәжірибелі. Бірінші сайлау өткізген жоқ, білімді, адамгершіліктері бар, жұмыс ойдағыдай жүріп жатыр. Еске саламыз, президент сайлауы күні қоғамдық көліктерде жол жүру тегін, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жандар үшін инватакси ұйымдастырылды. Тағы бір атап өтерлік жайт, бүгін 5 мобильді халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Дауыс берушілер тізімнен өзін таппаған жағдайда орталықтың қызметіне жүгіне алады. Айыл Мырқымжанов, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат. Бүгін халық ел болашағы үшін өз таңдауын жасайды. Нөмірі 28-ші сайлау учаскесіне тіркелген тұрғындар бұл науқанда жауапкершілік танытып отыр. Нөмір 5-ші мектеп ішінде орналасқан нөмір 28-ші сайлау учаскесіне қала тұрғындары таң сәресінен белсенді ағылды. Учаскеде 9 комиссия мүшесі жұмыс істейді. Бұл учаскеге 2136 дауыс беруші тіркелген. Сайлау комиссия мүшелері бұл науқанға аумақ толық дайын екенін айтады. Сайлау барысын қадағалап бақылап отырған 9 мүше бар. Алғашқы дауыс берушілерге сыйлық жасалды. Міне қазір жастар кеватыр. Түске қарай біздің зейнеткерлер келеді. Зейнеткерлер олар бізге белсенді қатысады. Алғашқы дауыс бергенге сыйлықтарымызды бердік. Екі адамға бердік сыйлықты. Біз енді 18-ге толғанға береміз, сосын ең кәрі адамға береміз. Сосын біз урнамен барамыз ғой айтпақшы. Екі урна. Бізде 31 адам, 31 адамның біреуіне тоже сыйлық жібереміз. Павлодар қаласының тұрғыны Роза Шуақбаева бірінші болып дауыс берді. Зейнеткер бұл әрбір азаматтың парызы деген пікірде. Бірінші болып дауыс бердім. Төліне жақсылық тілеймін. Еліміз жақсы болсын, үлкейсін, көркейсін. Мен бүгін алғашқылардың бірі болып, нөмір 28-ші сайлау учаскесіне келіп, дауысымды бердім. Бұл менің өз таңдауым, себебі Қазақстан Республикасының өркендеуіне, болашағына өз үлесімді қостым деп ойлаймын. Қала тұрғындары сайлау ел болашағын айқындайтын басты саяси науқанын екенін айтады. Әйгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат. Ал өңірдегі педагогикалық университеттің қабырғасында орналасқан нөмірі 18-ші сайлау учаскесіндегі жұмыс қарқыны қатты. Жұмысын таңға 7:00-де ресми түрде бастаған сайлау аумағына таңмен таласа ағылғандардың қатары қалың. Бұл жерде шаһардың 2191 тұрғыны таңдау жасайды.
Дарига Кайрбек кәмелет жасқа толып алғаш рет дауыс беруге келді. Еліміз үшін маңыздылығы зор науқанға қатысу өзімнің азаматтық борышым деп есептеймін дейді кейіпкеріміз. Сондықтан таңмен таласа тұрып, нөмірі 18-ші учаскеге келген. Тіпті алғаш рет таңдау жасағандықтан сыйлыққа да қол жеткізді. Бүгін сайлауға алғаш рет келіп тұрмын. Және де мұндағы әрбір адамның дауысы маңызды деп санаймын, себебі бұл еліміздің болашағына үлкен әсерін туғызады. Және де еліміздің әрбір азаматтық Азаматшасы және де азаматтары дауыс беруге міндетті деп санаймын. Жалпы нөмірі 18-ші учаскеде 2191 дауыс беруші тіркелген. Оның 65-і 18 жасқа енді толған студенттер. Айта кету керек, ең жас дауыс берушілердің жасы 18 болса, ең егде жастағы тұрғын 94 жаста. Мен бүгін өз борышымды өтеуге келіп отырмын. Менің осы берген дауысыммен үлкен үлес қосам деген ойдамын. Қазақстан болашағы үшін дауыс беріп келдім. Бұдан бөлік үйде дауыс беретіндердің саны 6 адамды құрайды. Бұл үшін арнайы бригада да жасақталған. Таңғы сағат 7-ден бастап осы уақытқа дейін 100-ден астам адам келіп өз таңдауын жасап үлгеріпті. Зұлқар Ермұратұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат. Қымбатты көрермен, әзірге осы жаңалықтардың келесі шығарылымы 13:00-де, ал дәл қазір эфирді әріптесім Евгений Мягченко жалғастырады. We'll be right back.